Бұл белгілі Бөкен бидің жерленген жері кесенесі. Қызылқоға ауданы Қарауыл ауылынан 10 километр шамасында Есентемір руының белгілі биі болған. Есентемір көн тағашы бөлімінен тарайды. Айналасын қоршап қойған екен. Бұрын ашық жатыр еді. Бөкен би өте қарапайым адам болыпты. Би бола тұра өгізге мініп жүреді екен, қарапайымдылықты сақтау үшін. Өзінің сол әділ билігімен халыққа белгілі болған 1857 жылы қайтыс болған екен. Жалпы бұл аймақ сол Есентемірлердің қауымдарының жерленген жерлері көп кездеседі. Бұл белгі Арғын руының Өтей деген батырына қойылған екен. 17 ғасырда қалмақтармен шайқаста осы жақта қайтыс болып, осы жақта жерленген деп, осы Қостанай жақтан ба келіп, ұрпақтары келіп осы жерге белгі орнатқан. Мынау Есентемірдің құлпытасы екен. Байұлы Есентемір руы, көн тайпасы, Қаржау аймағы. Мына жерде баспайға ұқсайды, баспанға ұқсайды. Баспан Бесбайұлы. Баспан Бесбайұлы опат. Мына жерде жасын жазумен жазып жүрген екен. Кішкене түсініксіз болып тұр, артынан аспай қарамаса. Жасында 1854 санада мына жерде бұтасыны жаздырды. Баласы Боқтыбайға келеді. Баласы Боқтыбай мырза. Енді Есентемірлердің таңбасында да бір кішкене келіспеушіліктер бар. Өз іштерінде мына Есентемір таңбасы. Мына шеркештерде көбіне мына жағынан салып жүрсе, Есентемірлерді мына неге көп жақындатпайды. Бұлай салады, мына кейде мына жағына қарай кетеді. Бұл теріс қарап та тұрады, мына жағына қарап деген сияқты. Таңбасы осындай. Кесененің арт жағында тағы құлпытастар бар екен. Қарап айтып жүрсе. Есентемір руы, көн тайпасы, Қаржау бөлімі, Төретай Баспанұлы, опат, мына жер үш сияқты. Үш жасында сияқты. Көрінбей тұрған бір сан болмаса да. Үш жасында 1882 санада дейді. Енді бана таңба мәселесі тағыда. Бана таңба. Бұлай келеді. Жаңа көрсеткенде мына кішкентай сызық кішкене мына жағынан алынды ғой. Енді мына жағынан алынған. Ысықтарға ұқсас деп бұған дейін айтып жүрген себебім, ысықтардың мына сызығы кішкене мына былай қарай болады. Бақан сияқты бер жағында болады. Ал Есентемірлердікі кішкене ұзын болады мына сызығы, сосын кішкене арт жағына қарай болады. Бұл сызық былай да қарап тұрады, былай да кейде қарап тұрады. Екінші жағына қарай. Осында жанында бұтасты жаздырды. Ағасы Боқбай мырза сияқты, сәл қателесуі мүмкін. Жанында тағы да бір құлпытас бар екен. Бұл да Есентемір руынікі. Есентемір руы, көн тайпасы, Қаржау бөлімі, Бексұлу, Боқтыбай, Бексұлу,
Боқтыбай халалы, яғни әйел қадал әйел дегенді білдіреді. Халалы Боқтыбай халалы опат 51 жасында 1881 санада. Енді таңба, тағы да таңба мәселесін айтып кетейін енді. Міне Есен Темірдің құлпытастарында таңбалар осындай таңбаға шалған. Бана айтқандай мына кішкентай сызық бірінші құлпытасы кішкене былай қарай алынған болса, көбіне негізі осылай да келеді. Ысыққа ұқсас келеді. Ысығында айтқандай кішкене мына кішкентай сызық, қосымша сызығы мына жағында бар ысықтарда кішкене. Осындай. Мына жағында енді Аузу биллахи минеш шайтанир раджим деген сөз. Ал мына екінші жағында Ла иляха иллаллах Мұхаммад Расулулла. Алладан басқа тәңір жоқ. Мұхаммед оның елшісі деп жатыр. Бұл жерде бел қойған екен. Қаржау бөлімі Андрей небесі Бейтанұлы Біләш белгі қойған ұрпақтар 22 жыл. Бұл кейінгі жылдар қойылған Есен Темір көн қаржау бөлімі Мәмішұлы Несіпқали 1885-95 жылдар.